Ерлікке құрмет, елдікке сара жол. Шымкент қаласы Абай аудандық әкімшілігінің ұжымы жеңіс туын желбіреткен майдангерлерге құрмет көрсетуін жалғастыруда. Бүгін жергілікті әкімдіктегілер қарт майдангер Әбділхай Жандарбековті 90 жасқа толған торқалы тойымен құттықтап үйіне барды. Әбілхай Жандарбекұлы Жамбыл облысы Жуалы ауданының тумасы. Соғыс қаттанарда оң-солын танып үлгермеген бозбала небәрі 17 жаста еді. Жапон соғысында байланышы болып, жаумен арпалысқан ол елге 48-ші жылы бірақ оралады. Кеңестік жүйенің беріктігі үшін деп небір жауапты қызметтерді абыроймен атқарғаны бар. Ата, мына 90 жасыңыз құтты болсын. Сізді мына облыстық ардагерлер кеңесінің атынан, ұйымының атынан сізге зор денсаулық. Бүгінде Бахадыр бес парызын бекем деген 71 жасында Меккеге қарай қажылық сапар шегіп, өмірдің шын мәні неде екенін ұғынды. Адам ұрпағымен көріпті. 65 жыл бұрын тағдыр тоғыстырған Бибайша апай екеуі перзенттің жетеуін жетілдірді. Мәңгілік елдің берік іргесі болатындай етіп тәрбиеледі. Жас кезімнен Аллаға құлшылық жасаған адамын. И қазірге дейін жасайым, түнді өмірім құлшылықпен өтеді. Сондықтан мен тағдырыма ешқандай нем жоқ. Барлықтарына ләжі болса Алла Тағала біреуден әлгері, біреуден кейін. Менің тағдырымды берсін. Зұлмат соғыс жылдары атамекен ел үшін, ағайын туыс жер үшін деп, қолына қару алып, 2400-ге жуық бозбала дәл өзі Абай ауданы аумағынан аттанады. Қазір солардың 39-ның ғана көзі тірі. 1881 тыл ардагерімен ерін жоқтап қалған 4 ардагер жесірі бар. Ал аудан басшылығы осы жандардың атаулы күндері қуанышымен ортақ болудан жалыққан емес. Дидар Өмірзақова, Ерлан Тұралиев, Жазира Лекерова, оңтүстік ақпарат.